Сәлем, қыздар! Бүгін сіздерге Қытайдың атақты сайты Пиндуодуодан келген заттарыма распаковка жасаймын. Менімен бірге болып, видеоның соңына дейін қараңыздар. Мұнда менде өте күшті заттар. Сіздер де мен сияқты заказ беріп алдыра аласыздар. Мұнда бірінші менде аяққа киетін, аяғымдағы сүйек кішкене шығыңқыраған, соған киюге алдым. Менде екі аяққа екі парымен үш штугін алдым мұнда. Қыздар, бұл заказымның сапасы мен ойлағаннан да күшті болды. Качествосы кәдімгідей прям топ болды. Мен мұның бір штугін Қазақстаннан 4000 теңгеге алдым. Осыдан 2 жыл алдын бір штугін Қазақстаннан 4000-ға алғанмын мен, қыздар. Бір аяқтікін ғана, дәл осындай ағын алдым. Қазір сіздерге аяғыма киіп көрсетемін және сайттағы бағасын көрсетемін. Міне, біріншісі, бұл аяқ киіммен киюге арналған түрі. Мен сайттан 1230 теңгеге бердім, доставкасіне 1000 теңге төледім. Ал мұндағы Қазақстандағы бағасы, мен, қыздар, барлығын 1230 теңгеге алдым мұнда. Ал біздің Қазақстанда бұларды жеке жекеден сатады. Міне, аяқтағы қисайған башпайды ішке қарай тартып, башпайды түзу ұстап тұрады. Қазіргі кезде көп адамдардың башпайлары қисайып, жегіндегі сүйектері өсе бастаған. Ол ауырып, аяқ киімге де әсер етеді. Осыны алып кисеңіздер, аяқтарыңыздың ауырғаны қояды. Мен де тастамай киіп жүргеніме бір аптадан асты. Кәдімгідей результаты өзіме көрінеді, қыздар. Барлығын ауыстырып, күніне киіп жүрмін тастамай. Сіздер де мен арқылы осылай заказ алдыра аласыздар. Мен төменде телефон номерімді қалдырамын, сол жерге жазсаңыздар, мен сіздерге алдырып бере аламын. Қыздар, мұнда менде екінші распаковкам. Бұны мен жаңа жылға елкама алдырғанмын. Әрине, бұл кеш келді. Енді биылғы жылдың емес, келер жылдың жаңа жылында ілеміз. Мұнда 20 метр, 200 шамы бар. Сайттағы бағасы 2100 теңге, доставкаге 1300 теңге төледім. Ал біздің Қазақстандағы бағасы 7300 теңге. Бірақ біздің Қазақстанда мынандай дәу шариктерімен таппадым. Кіттей-кіттей шамдары болды Қазақстандағы. Мынау ерекше әдемі болды. Келер жылы елкама іліп көрсетемін. Ал, қыздар, ең басты берген заказым бұл. Мен бұл заказды бергеннен келгенге дейін қатты күттім. Сіздер не деп ойлайсыздар? Менде кішкентай бөпем бар, 7 айлық. Диваннан құлап қалмау үшін диванның жиегіне қоршауға заказ бердім. Мен 10 692 теңгеге заказ беріп, 22 515 теңге доставка төледім. Барлығы 30 мыңның үстінде шықты. Ал біздің Қазақстанда бір жағының өзі 18 мың мен 21 мыңның арасы. Мә, қыздар, осы заказым ең күшті заказ болды. Алғаныма еш өкінбеймін. Қызым құлап кетеді, диваннан аунап кетеді деп қорықпаймыз. Барлығы күшті, сапасы да кәдімгідей. Осылайынан жегінен басып түсіріп, қайта кіріп іліп қоямыз. Өзіме қатты ұнады. Ешқандай да шығып кетіп, ондай болмайды. Кәдімгідей диванға нық орнатылады. Қыздар, сіздер де мен сияқты осылай заказ бергілеріңіз келсе, төменде телефон номер қалдырамын, сонда жазсаңыздар болады. Мен сіздерге өзім заказ беріп, алдырып бере аламын. Бұндай зат әрбір үйге, әрбір кішкентай баласы бар үйге керек деп ойлаймын.